ежедневные разговоры на этом. Он домик пынык болмады. Оныншы қазан күні, әлі есімде. Анам екеуміз кезек-кезек әкемізге қарап, күтім жасадық. Отадан шықты, әрі екпе алып жатқан соң, үнемі қарап, қадағалау керек болатын. Кейде аяқ астынан орнынан тұрғысы келіп кететін, бірақ тұруға болмайды. Денесінде тігісі бар дегендей. Шамамен таңғы 6-6:30 шамасында қарасам, анам әкемнің қасында ұйықтап қалыпты. Әкем де қарасам ұйықтап жатқан сияқты көрінді. Мен де жаттым. Сағат 7-де түсімде құлап бара жатқандай, немесе бетімнен бірі ұрып жібергенде селк етіп шошып ояндым. Жылдам әкеме бардым. Анам әлі ұйықтап жатыр екен. Әкем қырынан жатқан. Қолым мен иығын, қолын ұстап көрсем, суп-суық болып кетіпті. Дем алмайды. Мен оның тыныс тоқтатқанын ең бірінші болып байқадым. Басқа бөлмеде әжем ұйықтап жатқан еді. Сол сәтте мен ең таң қаларлығы бір жеңілдікті сезіндім. Әкемнің азабы аяқталды дегенде ой келді.